Artova Show. Artova Show. Artova Show. Artova телеканалында. Artova Show. Ne deyisiz, ne de bolesiz, buğan toy degen närse sebep bolu mümkün be? Elbette, kosuşunun kün görsü toy, toysuz, toysuz paydaşı yok. Mın, ben toyga çıkpayman, yakmeti kosuğum iste, kosuğum dayıp şüremen degen menin o zat. Kes bizden zat çıkar de boleyim. Şimdi bizlerde sonday ülken ülken bir ustaz ağalardan sonday bir yestip kalganımız var. Sonday kosuşlardan köp toyga çıkuğuna karşılıklar bolgan eken köp ustaz ağalarının nesinen. Kenen jäne de Maksat Doshbayev ağamız bir sonday söhbet bergen uaqtta sonday aytıp atırdı. Негизинде бурундан қосқышлар, бақсылар халықтар алып жүріп, халықтың тойында жүріп, абырой жинаған, әлбетте деген сондай сөздер бар. Енді келіңсіз, бәрібір сол қосқышлық тарауында жүрген инсансыз, білесіз, не үшін тойдан үлкен-үлкен ұстаздар не үшін тойдан тосқан, яғни тойға шықпаң, даусыңды орталасаң деген сөздер неге айтылған? Ал не үшін тойға шығу керек деген нәрсені екі пікірді бір бізге шолып өтсеңіз. Енді тойға шықпау керек дегенде, мәселен, ата-аналар болсын, ағалар болсын, бір енді ойлайды, көпшіліктің көз тиіп қалады деп ойлауы мүмкін. Жаңадай қызып жүріп бір мұздай су ішіп қойса, я бір денсаулығына кері тәсір етіп кетпесін деп айтқан болуы мүмкін. Және ақшаға қызығып кетпесін, бұзылып кетпесін деген мәнісінде айтқан болуы мүмкін. Бұрын бақсыларымыз, жырауларымызды айтып отырсыз, ол кездерде сол құрға от жағып, микрофон жоқ, колонка жоқ. Дутардың дауысы ондай жүрде қатты шықпайды, мәселен. Айланып айтып жүрген кезде бірде бір адам сөйлемей, соны диққатпен тыңдайтын болған. Қазір сен қанша колонка қоя бір? Қауыр-қауыр, сен сөзіңді естіпейді адамдар. Қанша аңсатласқан сайын бұзат, сондай қиын болып баратып па деп ойлап қала ма? Қанша қосып шығарасаң, таза қосып шығармай атсаң ғой дейді жаңағыдай. Алдын әкеп берген қосып шығармай кеттіңіз қой деген адамдарға мен өзім айтатын бір сөзім бар. Сіз өздеріңіз қосып тыңдайтын уақытыңыз жоқ. Әзір ешкімнің уақыты жоқ қосып тыңдап отыруға. Келең, ана жаққа асыққан, мына жаққа асыққан. Әмме сондай. Қайдым енді қасында отырып айтып бере қоймасаң әркімге. Әркімге халықты аралап жүріп, мен мынандай қосып шығардым, мынандай қосып шығардым. Бұрын енді жаңағыдай заман о дәрежеде бір рауажыланбаған, о дәрежеде бір әмме асығыс не болмаған ғой енді. Адамларым кең болған бұрылары, расын айтқанда. Қазір адамдардың пейілі тарайып барады. Әмменікі тек үзіліп кетейін деп тұрды, бір зат десең. Сол үшін абайлап сөйлесін. Бір зат десең шетіліп кетейін. Демек, қосқышы бәрібір тойдан табыс тірегі болу керек. Әлбетте. Тойсыз басқа қайдан табасың? Біздерде өйтіп шетелдердегідей телевидениеден қосығың кеткенде, я радиодан қосығың кеткенде сенің шотыңа тиылып түсіп тұратын ондай заттар жоқ бізлерде. Ал шетелдерде бар. Отыр студиядан шықпайды, қосығын шығарады, интернетке, радиоға береді. Оның әр қосығы қойылған сайын өзінің есап бетіне түсіп тұра береді. Ол аймай сопылды алып күн көріп жасай береді. Шетелдерде бар. Ол зат бізлерде жоқ. Енді-енді болып кетіпті. Олам жаңа YouTube-та өзіміздің жаңа подписчиктеріміз көбейгеннен кейін жаңа монетизация деген заты бар. Пұл түседі. Оны енді-енді үйреніп, енді жаңа-жаңа жолға қойып жатырмыз. Бірақ ол рауажыланып кетемін дегенше мейлі бірталай уақыт бар шығар деп ойлаймын. Енді мінекей біраз қосқышылармен интервью алып барғаннан кейін халқымыз да біліп алды, мен де біліп алдым. Қосқышылардың арасында китайский той деген бар екен. Бар. Сізге қалай келеді китайский той? Өткенде Рашид Насиров келіп ортаға қатере заман берекет таппарлар деп айтып кетті. Сіздің ол бойынша қалай бір өкпен ағзыңыз бар ма? Китайский той. Азы Китай өзі экономикасы бірінші орында тұрып тұр дүние жүзінде. Китай деген зат әмме затта бар. Енді әлбетте ілтимас болады, жаңағыдай біреулер құрметті инсандар ортаға түсіп қалады. Баратын жерлер болады, бармайтын жерлер болады. Адамдарға 10 тойына барып, бір тойына бармай қалсаң сенен жаман адам жоқ. Яхшы деп бара бергенін болмайды деген негізінде. Бірінші болып өзіңді өзің құрметтемесең, сені ешкім құрметтемейді. Өзінің құрметін орнына қойып. Біздер барғанбыз кезінде неше тойларға бір тиын пайдасы жоқ.
әйтеуір сол өзімнің бар танысыларымның бір 2-3 рет кешегім айланып шыққанбыз бесплат people. Біздің қара қазір ол қайсының кімнің тойына барды, кімнің ұямыстан шығып кеткен ол затлар. Біздің қара қалпақ өзі сондай ақ көкірек ағайын, ағайын, ұрылас, қанылас, әмекі деп кеп кетсе, айланып кетсе дейді. Және дейді біреулер звоны көп. Қасында 5-6 қосушылармен кеп кетсе, соның той беріп жатыр екен дейді. Ол 5-6 қосушылар ол қайықта, ол түсінбейді оны. Шақырсаң болды келе береді деп ойлай ма? Әмесінің өзінің бала шағасы бар, өзінің расходлары бар, өзінің нелері бар. Біздерде мынандай түсінік бар. Әй, тойға келеді де бір екі қосығын панограммадан айтады да кетеді деген нәрсе бар. Екі қосығын айтады да пәлен сомдап кетеді дейді. Осы екі қосыққа шекемгі минеттер көзге көрінбейді де. Біреудің жаңағы бір уақия ядыма түсіп кетті сол сөзіңізге. Біреу аңшы болады да. Мылтығын атса, точно тимейді. Қисқа кете береді. Апарат, әмі жерге апарат, ешкім оны оңай алмайды. Ең кейінде бір ұста бар дейді, бір жерде дейді. Сол апарып көр дейді, бірақ қымбат істейді дейді, ол ұста дейді. Мәселен, бір миллион дейді, мысал ретінде. Бір миллион мен істейді оның кемінде дейді. Апарат бар, қараса деп дейді. Шырт етіп бір затпен деп, ат бергенмен деп, түрт жібереді. Болды дейді, ат дейді, точно тиеді. Бір миллион болады дейді. Ол сен қалай бір ат бергенін тигізгенге бір миллион алып отырсаң ба дейді. Онда әкел дейді, қайтадан орнына қойып, мен ол кете бер дейді. Сол кезде айтады, мен бұны үйренемін дегенге шеген, неше жыл уақытым кетті, неше жыл, неше түндерімді ұйқысыз өткергенмен аңсатлықпен келіп тұрамын. Олам сондай зат. Оны ол екі қосықты шығарып, ол екі қосықты адамдар тыңдап, оның ядында қаламан дегенге шеген, оның бер жағында неше қосықтар айтылып, қапкелерді қап кетеді. Сол ақылардан ойлау керек. Қазір сол екі қосықтың додалауы менен қазір бір сағаттың көлемінде уақыт өтіп отырды. Екі қосықты құры келіп айтып кеткен менен ол екі қосықтың шеңбері үлкендім. Әлбетте. Әлбетте. Біздерде сондай нәрсе болса екен дейміз. Айту ықыласмендлерімізге де енді айтқан менен пайдасы жоқ. Ләжі барынша іс дәрежесінде олардың құрметіне ерісу керек. Бірақ бәрібір де ықыласмендлер тарапынан, халқымыз тарапынан оларға деген бір биік құрмет болса, меніңше қосықшылар да бір беймәлел көкірегін көтеріп жүре қояр еді. Әлбетте. Демек, ондай сөздерден арыламыз, ағайлер, достар, келіп екі қосығын фонограммадан айтып кетеді деген. Мақсат ағай өткенде сонда фонограмма дегеннен келіп шығып отырды, сонда қосықшыларымыздың көбісі ендігіден былай жанлы дауысқа өтеміз деп отырды. Яғни тойларға барып жанлы қосық айту деген мәселен ендігіден былай әсте-әсте қолға аламыз. Себебі халық әзір алданбайды деген нәрселер болып отырды. Сізде қалай ол тек қана қосықтың үстінде істемей сол нәрселерге де әтібар қаратып отырсыз ба? Әлбетте, бұл жанлы дауыс дей береді, бірақ соны сұрап тұрған адам өзі қайсы зат жанлы, қайсы зат фонограмма келген парқына да бармайды. Бірақ фонограмма дегенде айта алмайды, панорама дейді. О, берекет тапқыр, сен бірінші бір талап етіп тұрған затыңды бір туры, натуры келген біліп алшыш, кенен талап ет. Мысалы, жаңағыдай бір рау дейміз қой, екі қосық, үш қосық айтып кету, өйерге сен бар жанлы айту қиын. Ол жердің аппаратурасын жағдайы қандай. Бір жерлерде микрофон шықпай қалады, ау, мына шығара қой, аша қойды, ол өйтіп сөйлеп тұра ма деген сен қосығың өтіп кетеді. Оның үшін барып ол жерде тайырлануың керек, тіпті бір екі рет айтып көруің керек. Жалпы айта алмайды деген ол сөз емес ол, фонограмма айтып кетсе деген. Ол фонограмма, құр фонограммамен айтып, компьютердің күшімен айтып жүргенде мүмкін ондай дәрежеде құрметке ерісу қиын болар еді. Әр бір заттың астында бейнеті болады, оны құрдан-құр жеңіл-желпі қарай беру шарт емес. Анық жанлы айттығың келе ме, үйіңе шақыр. Я бір үйінде бір сондай той болсын, не болсын шақыр. Әр инструментінің өзінің, мысалы, музыкантларының төлейтін пұлары болады. Әр қайсының құны бар өзінің. Сол затыларды айтқан кезде сондай бір уақиялар болды, мысалы. Біздің тойды дейді, живой составпен атқарып берді. Яқшы, онда жанлы болса, мынандай-мындай соң болады. Себебі аналарға сондай пұлларын беруім керек дейді. Яқшы, ойласып көрейік дейді. Кеште звонок өтеді. Яқшы, өзің келе бір. Халықтың ақшасы әзірге уақытта. Ақшасы туры келген менде бәрібір сол рақым сумманы тек қана қосықшыға беремін бе деген нәрсе. Ауа, сол затлар бар. Ол, мысалы, құр гитармен барып қызметтерді атқарып жүрміз. Көп жерлерде, отырыспақларда, нелерде, кішігірім аудиторияларда. Сол гитарист қасымызда досымыз болады. Сөйтуан барып қызметтерін атқарып жүрміз. Анық жалы айта алмайтын болғанбыз да, озатлар
мойнысқа алып бармайсың ғой. Ұялып қаласың ондай жерде. Өзі сондай бір жерлерде жүрген оқуларда енді біз сондай көркем өнер институтында оқығаннан кейін, бәрі сол оқуда оқып атқаннан кейін біз халық алдына шықсақ та, шықпасақ та сондай нәрсе деген артист деген ат тағылады бәрібір. Артистердің отырысына қызық болатын шығар деген нәрсе болады. Арасында да қосықшылардың отырысына қызық болатын және бастан ақыр қосық қызық болады ғой. Бір кездер жаңа бір жораларымыздың арасына бір басқа жақтан кеп қалады ғой. Ondan sonra kegenden bir özü müzikadan toydan şaşap kegen kezde karaoke'ni koyaqta qosqa aytaqta deyin. O öz bize şaşap söylesüge geldik dep şunda almay qalasan. Olar oylayt, bular jürgen jerde qosqa ayta beret, tek qos karaoke bolsa bol qosqa ayta beret dep oylaytın çıqar da. Qosqa aytqan men beyle orama bularım. Onda. Birinci men ayta jağım bir zatta talap etpesten aldın soza turalı ma'lumatı polniy bilib alu kerek da. Ha. Ötkende bir қосығымыз бар Қара жорға деген. Қара жорға намасына істелген сол Рахат Есбергеновтың жазып берген қосығы. Соны айтсам, кейін сыртқа шыққаннан кейін бір жасы көлі ағамыз айтады. Е, Қара жорға, Қара жорға деп қазақша айта бермей қаралпақша қосқан шығаршы іш дейді. О, енді ана намасын, о білмейді Қара жорға деген нама қаралпақта бар екенін. О Қара жорға дегенге ана қазақтардың Қара жорғасы деп ойлап қалды. Сондай бірінші өзің талап етіп сұрайтын сұрағыңды алып үйреніп алу керек та. Кейіннен саған қандай жауап қайтады, не қылады? Сол қате сұрау береді да көп жерлерде. Енді қазіргі уақытта біздердің бірден имканиятымыз болмай жатыр, бірақ дегенменен алдағы күндерде сондай көрсету болсын, я бір үлкен конкурс болсын ашу ойда бар. Эстрада қосықшыларын, ұлыма қазіргі уақытта қосықшылыққа кіріп жатқан, сол тарауға кіріп жатқан жас қосықшыларды болсын, бәрінің арасында бір бәйге өткізу ойда бар. Қалай, егер Навада сондай-сондай пәленше деген қосықшымен әз бәйгеге түсесең десе, қорқпай бара аласыз ба, әзір өзіңізге сенесіз бе? Түсе береміз, несі бар оның? Қорқатын ешкім жоқ дейді. Енді әзір ойыма бір нәрсеге қалды. Алишер Ұзақов, білесіз, өзбектің актері, жүді әжайып актер. Уақытында қосықшылық тарауынан да бір кіріп шыққан. Соның бір интервьюін тыңлап қалған уақытымда, уақытында тойға шыққанман деп атыр, көбінесе сондай келін кию вальсіне шақыратын еді дейді. Бір күні сондай қосық айтып тұрсам дейді, кішкентай бала келді, маған пұл берді дейді. Енді қосықшы болып пұл деп барғаннан кейін сірә аласаң ол бәрі сол ақша керек екен дейді. Пұлды берді дейді, енді деп отырып еркелеп жаңа пұлды алайын деп отырсам пұл тартып қалды дейді. Қайттан жа пұлды берді дейді, қайттан тартып қалды дейді. Содан қатты бір арым келді, содан кейін ұлыма тойға шыққанды қойдым деп отыр. Сізде сондай уақиғалар болған ба? Болады ғой. Бүргеге өкпелеп көрпені көртеме деген. Әме бірдей емес қой, бір адам үшін әммені жаман деп айтуға болмайды ғой. Бір тойда бір жаман уақия болса, әмме той сондай болады деген гәп емес қой. Жүді бір маған ұнайтын жауап болды. Бүргеге өкпелеп тонды өртеме деген. Демек, бәрі-бір... Кеңіле ойлану керек, әмме затты бір сол кезде ойланып, келте жауап бере беруге ол келіспейтін, төргенбейтін зат, кеңнен кітте ойланып көру керек. Болатын нәрсе себебі ешбір той тыныш жетпейді. Қайта бұрын... Біреу үстіңнен күлгісі келеді, біреу сені бір масқаралағысы келіп, бір затларды сілейді. Біреулер келіп микрофон тартып алғысы келеді қосқа айтып тұрған кезде. Әмме затқа тұбарлы болып тұру керек. Қасыңа бір сәл қолайсылы адам келатыр ма, біз әдем соған қарап неғып тұрамыз мәселен. Келіп тұрып сен итер жіберуі мүмкін, өтірікке пиян болып келіп микрофон тартып алуы мүмкін. Сол үшін ітібарлы болу керек. Баяда сөзін сөйтіп бөлейін. Айта берін. Сол Жапақ Шамұратов атындағы көркем өнер колледжінде студент кезімізде Әбдіжаппар аға деген ұстазымыз бар еді. Қазір сіздер жассыз, неге лентай боласыз деп отырған кезіңізде дейді. Сучигін тартып алған кезде түргеп кетеді ғой болуыңыз керек дейді да. Солам сондай сол мәніске әкеледі да бір. Сергек болу керек та. Сен арқайын болып қалуға болмайды. Қызметте тұрсаң, әммен ітібары сенде тұрыпты, әммен саған қарап тұрады. Жақсы болу қиын, жаман болу бір майданда. Абырой мысқалылап жиналады, шелекілеп төгіледі деген. Сондай сөз бар еді. Демек, қосықшыларымыз әмейше әр қандай жағдайда да қалқымызға қызмет көрсетуден еш уақытта налымайды, еш уақытта безіп кетпейді. Бәрі де бір жақсылыққа.
Енді біздердің әр дайым көрсетуде қойылатын сұрау сізге қайсысы? Той бизнес, шоу бизнес? Екеуі бір зат қой. Екеуі бір зат. Енді мейлі, екеуінің біреуін таңдау керек болғанда, яғни жаңа айтып отқаныңыз, шоу бизнес бұл қосықларды шығарып, қосықларды халықтың алдына ұсыну. Ал той бизнес тойға барып қызмет көрсету. Екеуі бір зат қой. Сен қосық істемей тұрсаң, сен кім шақырады тойыңды? Қосығын істеуің керек, клип көрінуің керек, көзге түсуің керек. Сонан кейін барып тойға шақырады, сонан кейін сенің қызметің бағалайды. Құр жүре бергенмен келіспейді. Екеуі бір зат деп ойлаймын. Екеуін айырып көз алдыма келтіре алмаймын. Өткенде Бақтияр Жұматаев та бізге сондай қылып айтып өтіп кетті. Оның бір жағына көркем өнерді қою керек деді. Көркем өнер көргісі келген адам театрға барып көре береді, оны тойда ол затты көре алмайды. Тойда ол сен қайдың мен озатларды ойлап көрмен. Бізлер де негізімен көрсетуді сұрауларымды болдым жұмақлайман деген бір қанша уақыт болды, бірақ бәрі сұраулар туылып келіп отырды. Бізлерде негедір сондай қазіргі уақытта еліміздің, халқымыздың алдында жүрген танықлы қосықшылардың ішінде шет елдерге барып болсын, я бірде республикалық көлемдерде болсын, бір үлкен-үлкен бәйгелерге қатынасып, сондай таңлауларға қатынасып, орын алып келіп отырған қосықшылар тым аз көреміз біз. Не үшін сонда бір эстрада, яғни жаңағыдай шоу бизнес, той бизнесте жүргендер көркем өнерден ұзақ бола ма сонда? Ұзақ болмайды. Ондай студенттер болсын, жаңағыдай жастар болсын, талантлы, күшті музыканттар, күшті қосушылар көп сіздерде. Бірақ енді соны алып шығу, соны деп адамдарға көрсету, сол қиылау болатын шығар деп ойлаймын, қолдап қуатлау. Жаңа шығып кеткен жас жігіт болсын, жас қыз болсын, ол кімменен қайтып сөйлесу керек, қайерге қайтып бару керек, озатылар білмейді. Соларға жол жоба көрсету керек. Біздерде енді көпшілік жаңағыдай нелерде бәрі деп айта алмаймын, бір сәубет сұрап, я бір не қылып барсаң, кеңес сұрап, дұрысты жауап бермейді. Одан кейін ол не қылады, әй қойса дейді, сұлар дейді оны. Тур жол көрсетуге ерінеді да көпшілік жағдайларда, өзім істеді болған. Сұрап оған дұрыстап жауап бермейді, онша іті бар бергісі келмейді. Сол жастарымызда баяғы бір сол пайтақтымызда бір театрда енді қайыр екен айтпай ақ қояйын, үлкен концерт болып жатыпты. Сол кезде жастар ауқамының концерті ме еді. Сол кезде музыкальный мектеп, музыка мектебінің балалар қызлары келіп тайырланып тұрған екен сахнаның артында. Бәрі жалы живой, скрипкілер живой, барабаншылар живой, жалы гитаралар бар. О, молодец, мынандай балалар бар екен ғой біздерде деп бізге кілең қосушылар таң қалып қарап тұрмыз. Молодец деп жаңағыларға. Сөйтіп бір кезде концерт басталатын болды, жаңағы балалар шығатын болды. Живой шығуымыз керек деп тұрды. Сол театрда микрофон жетіспейді деді. Аппаратуралар жауап бермейді, ол істемейтін микрофонлар ортада тұрған. Енді адамдар айтады, живой жоқ, живой анау мынау дейді. Енді соған бірінші шариғат жаратылу керек қой. Одан кейін іләші записі қойылды, құр тұрды ортада. Тек көрініс берді. Мен соны мектептегі балаларды жасылайынан сол затқа үйреткеннен кейін ол қандай болады ол ар жағы? Қайта соны қолап қуатылап жоқ жерден тауып сүйерде, оны ертелеу сол затларға қимылдап әрекет еткенде басқаша болар ма еді? Ташкенттілерге барамыз мәселе. Басқа бір Қазақстан республикасына барған кезлерді қарасаң, ой, әуесің келеді. Кіттай балалары жаңа бір әйтеуір бір скрипке шертетін болса да соны үйінің іші келіп қолап қуатылап отырады. Таң қаласаң, қанеке біздерде сондай болса деп. Біздерде балам бір концертке кетіп еді. Оның орнына сабағын тайырла дейді. Оның мәселен ол сабақты әмме біздерде баяғыдан сіңіп қалған зат бар, оқуыңды оқу дейді. Ол мәселен ол оқыған мен футболист болуы мүмкін, жақсы спортшы болуы мүмкін, жақсы художник болып кетуі мүмкін. Оны барып сен сабағын тайырла дей бергенмен ол мәселен апай мысалы Криштиану Роналду. Оқудан қуып кеткен кездер болған, екші болған, аты фамилиясын жазып білмейтін болған даже. Кейіннен қазір енді дүние жүзінде бірінші орындағы спортшы мәселе. Ол әммені бірдей сабақ даярлап, әммені бірдей оқытып, ол зат қате зат деп ойлаймын. Біздерде бала неге қызықты, соның ізін жандыру керек.
Sizlerden marapatqa üyrönüp qalğan, balan jaqsı oqıydı, balan köz temesin, aqla, balan jäne jaňada diplom, mektepti qızıl diplommen bitkerdi. Sonday närsege. Endi ekran artındagylardı aytıp otqan şar, mınalar oturup alıp özünçe aqıllı dep. Endi her kimning özining jeke pikiri bar, her kim bizning de jeke pikirimiz sol. Albette her kim özining balasına özleri jawapker, özine jarasa tarbiyalay berer. Demek Maksat ağa, mineki körsetüümüzdiñ de biraz haqiqatlardı aqtarıp aqtarıp soñına deyin kelip qaldıq. Endigi körsetüülerge jäne de aldağı körsetüülerge sizi çaqıratın bolsaq, eli de tereñden izdenüge hareket etemiz. Sebebi siz tural köp mağlumat tappadık, biraq degenmenin sizin pikiriñizdi az da bolsa bilüge hareket ettik. Demek wäde etilgen alda sanaulu qosqılar bar. Tahalese. Demek bu bir jağının jaqsı boldı. Mineki qosıq çıqbastan aldı. Tezletüge jaqsı boldı. Tezletüge. Endi qalpta aldap bolmaydı. Şıqat dep aytıp oyğandan keyin şıqıw kerek. Albette. Sonday bir sorular boladı. Ötkende televizorda aytıp edi, sol qosıq çıqpadı go degen sonday soranıslar boladı. Jaa aytıp atqanıñızda endi tezlesüge sebep boldı. Demek söz sonunda halkımızga degen sözleriniz bolsa, jäne körsetüü tuuralı pikirleriniz bolsa aytıp ötseñiz boladı. Albette bu çakırganıñız üçin köp-köp rahmet. ATV telekanalının bärşe türütüşü jämaatine, jigit kızlarına, kızmetkerlerine köp-köp rahmetimizi aytamız. Şaşamasın, sonra halkka kızmet etüüden eş uakıt çalıkpasın. Rahmet. Sol ıhlasmenlerimizge de rahmet. Sol bizlerdiñ азгантай болсо да минетимизди бахалап клиплеримизди өткөрүп жибермей көргөнүм үчүн күч. Ар бир шаңаракта кошукчу кошук айтып турат ондай. Ансамбль кызматты болот ондай жакшы ниетлер боло берсин деп тилек билдиребиз. Мына өзү жаңа көп нелерде бир адам өлүп кеткенден кийин изине жакшы сат айтылат. Жакшы адам эди. Катешилер баары кешилип кетет. Кеширдим дейди мисалы, сага өкпөлөп жүргөн болсо. Бирөөдү кеширүү үчүн, бирөөдүгө бирөөдүн изине бир жакшы сат айтуу үчүн тек гана бир адам өлүү шарт эмес. Эми баарында бири-бири менен жакшы катнашыкта болуу керек. Бирөө-бирөөдү мактап, бирөө-бирөөгө кемчилигин өзүнө айтып сыртынан эмес. Сондай болу керек. Сол айтқандай, жақсы сөйлерді көрсу әмемізге несеп ете бер. Рахмет сізге де көрсетуімізге келгеніңіз үшін, жақсы пікірлеріңіз үшін. Жаңағы сіз айтып отқан сөздерге байланысты кеше ғана сол интернет тармақтарында бір қазақша қосып оқып қалып едім. Жүде әжайып қатарлары бар екен. Өлгеннен соң бөлек-бөлек жатамыз ғой, тірі кезде бірігіп жүрейікші деген сондай қосып қатарлары бар екен. Әлбетте халқымызға тек қана жақсылық тілейміз. Демек және осы Мақсат ағамыздың айтқанындай көрсетуімізді өткеріп жібермей көріп отқаныңыз үшін сізге көп-көп рахмет. Демек ықыласпенділеріміздің бәріне осындай жоғары кейпият тілейміз. Телеэкран алдында отырып, бір шай ішетұғындай, дастархан төңірегінде отырып, бір телеэкранға қарайтұғындай амандық тілейміз әмеңіздің шаңырағыңызға. Және де біздердің осы көрсетуімізді түсіруге өзінің көмегін аямайтұғын Эдисон ресторанына өздеріміздің мінетаршылығымызды білдіреміз. Алдағы күндер де сізге еле де бір үлкен көлемде сондай жақсы қосқышы өнерлі талантлы еліміздің алдында жүрген ағаларымызбенен сөйбет алып барып, олардың жаңа қырларын сізге танытуға біз барынша әрекет етеміз. Ал соған дейін сіз аман сау болғайсыз дейміз. Аман болғайсызлар. ATV телеканалында ATV шоу.